Ал Америка Белоруссияға мұнай тасымалдауды бастады. Алғашқы танкер АқШ-тың Техас штатынан жөнелтілді. Шикі мұнай тиелген су көлігі Литваның Клайпед портына келіп тоқтайды. Одан әрі вагондарға құйылып, Белнефтехим зауытына жеткізіледі. Баршаңызға мәлім, Белоруссия жыл басында баға мәселесінде Ресеймен ортақ мәмлеге келе алмады. Ақыры қуат көзінің баламасын АқШ-тан тапты. Одақтас елдің алыстан арбалуына не себеп? Қазақ мұнайын Беларусь нарығына шығаруға не кедергі? Толырақ Ербол Мәндібек әңгімелейді. Арзан мұнай іздеген Александр Лукашенко Кремльге бір емес бірнеше мәрте кіріп шықты. Алайда сұрағанын алғанмен бағасына келісе алмай базынасын айтып бас тартты. Айта кетейік, Ресей пайдалы қазбаға салынатын салықты көтеріп жіберді. Сәйкесінше сыртқа сатылатын шикізаттың бағасы аяқ асты қымбаттады. Бауырласым дейтін Белоруссияға тоннасына $400 артық бағасында, алайда ресми Минск Мәскеудің мұнысын құп көрмеді. Сөйтіп, алыс шақыннан баламалы басқа бағыт іздеді. Тіпті тілегендері іздемей-ақ табылды. Жыл басында Минскеге АқШ-тың мемлекеттік хатшысы Майк Помпео арнайы келгені мәлім. Мәселенің барлығы сол күні шешілді. АқШ айтқан не кетпеді. Белнефтехим зауытына керекті мұнайды келісілген уақытта Техастан тиеп жіберді. Дәл осы тұста қаралтынды оңды-солды қазып жатқан Қазақстаннан неге сатып алмады деген заңды сұрақ туындайды. Ресей мемлекеті біздің тікелей Беларусьпен тікелей сауда саттық жүрген қаламады. Ал Ресейге құлақ аспауға біздің әзірге таңда күшіміз жоқ. Себебі біз экспорттап отырған мұнайымыздың бәрін, экспортқа шығарып отырған, Еуропаға сатып отырған мұнайымыздың бәрін Ресейдің екі құбыры арқылы тасымалдап отырмыз. Оның сыртында біз Ресейдің порттарын пайдаланып отырмыз. Біздің өзімізде порт жоқ қой. Сондықтан Ресейдің үстінен басып өтіп, мінез көрсетіп, сауда байланысын жасай салуға мүмкін болмады. Жалпы Қазақстан бұған дейін Белоруссияға 1 граммда мұнай сатпаған. Кремльмен келісе алмаған Минскінің ресми өкілдері жыл басында Қазақстанға 1-2 мәрте келіп кеткенді. Алайда біздегі компаниялармен келісе алмаған, экспорттың тұтқасын ұстаған мықтылар есіктерін айқара ашпаған. Қысқасы, орыс та қазақ та Беларуське мұнай сату әзірге тиімсіз деп есептеген. Себебі Беларусия өзінің одақтастарынан қолайлы бағаға сатып алған мұнайды өз ішінде өңдеп, одан әрі Еуропаға екеселеп сатуы нарық талаптарына қайшы. Дегенмен осы саланың астарын ақтарып жүрген айтқыштардың сөзіне қарағанда, әзірге Белоруссияның мұнай мәселесінде таңдауы өте көп. Себебі қаралтынның құны күн сайын емес, ай сайын емес, сағат сайын құбылып жатыр. Ең дұрысы құнсызданып құлдырап барады. Бұл өндіруші үшін үлкен шығын, ал тұтынушы үшін үлкен мүмкіндіктер. Ербол Мәндібек, Замир Убайдаев, Ұлттық арна.